Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге мен Құлтынай. Бүгін сіздерге ерекше бейнерізбамен келдім. Ол несімен ерекше? Бүгін бейнерізбаны сұхбат түрінде өтетін боламыз. Сұхбатты кіммен өтеміз? Сұхбатты осы жерде Кореяда оқып жүрген корей студентімен, яғни менің сіңілім Сандуғашпен бірге өтеміз. Егер сіздер Сандуғашты естеріңізде болса, менің бейнерізбаларымның ең алдында, бірінші бейнерізбаларымда, Тоңдемунда біз өзбек асханасына барып бірге тамақ ішкен болатынбыз. Сол кезде көрген сіздер деп ойлаймын. Осы Сандуғашпен бүгін Кореядағы студенттік өмірі қандай? Осында жұмыс студенттік визамен жұмыс жасауға болады ма? Және айына студент қанша ақша жаратады? Визаны қалай алды? Осы және өзгеде сұрақтарды бейнерізбаның соңына дейін көрсеңіздер, тамашалай аласыздар. Олай болса, кеттік. Сәлем, Сандуғаш. Менің есімім Сандуғаш. Осында Корея елінде оқып жүрген студентпін. Кореяға келгеніңізге қанша болды? Мен Кореяға келгеніме 1,5 жыл болып қалды. Кореяға неге Корея? Келу мақсатыңыз? Маған бұрыннан Корея елі ұнайды. Кішкентай кезімізден барлығымыз Корея елдерінің киноларын көріп өскендіктен, жаңағы өзім және әпкем де осында болғандықтан, туысқандарым осында болғандықтан, Корея елін таңдадым десем де болады. Жарайды. Корея еліне виза алу, жалпы Корея еліне оқуға түсу үшін құжатты қалай дайындадыңыз? Құжаттардың тізімін қайдан білдіңіз? Басында қиын болды, өте көп уақыт кетті. Бірінші кезде интернеттен және әпкемнен сұрап отырып, бірінші университет таңдадым осында оқуға болатын, маған лайық, одан кейін бұл жердің мен документімді қабылдаған уақытын күттім. Және барлығы дайын болғаннан кейін өзіміздің Алматы қаласында бар Корей елінің посольствосына барып, жаңағы университет қабылдаған документтерді беріп, визаға документ тапсырдым. Демек, менің түсінуім бойынша, егер Кореяға оқуға түскілеріңіз келсе, онда бірінші өздеріңіз оқу орнын таңдап аласыздар. Сол оқу орнының электронды сайтына кіріп, қандай құжаттар қажет, сол құжаттарды тапсырасыздар. Тапсырып болғаннан кейін олар егер сізді қабылдады деген рұқсат берген жағдайда, ол құжатты алып, ең соңында Корей посольствосына, Алматыда Қазақстандағы Корей посольствосына барып, визаға өтініш жасайсыз, иә? Ал визаға өтініш жасағаннан кейін визаның шығу уақыты қанша уақыт алады? Барлығы дайын болғаннан кейін, визаға документ тапсырғаннан кейін, визаны мен 2 апта көлемінде ала алдым. Ешқандай интервью болған жоқ, ешқандай сұрақ болған жоқ, қиналған жоқсыз? Жоқ, ондай ештеңе болған жоқ. Тапсырдым, 2 апта өткеннен кейін сіздікі дайын деді, бардым, алып кеттім. Ең алғаш Кореяға келдіңіз, ешқандай тіл білмейсіз, сабаққа отырғызып қойды. Сабақ қай тілде өтті? Ағылшын тілінде, орыс тілінде, вьетнам тілінде? Корей тілінде өтті. Біздің мұғалімдеріміздің бәрі корей азаматтары болғаннан кейін. Және біз алғаш келген кезде түсінбейміз, әрине ешқандай тіл білмейміз. Сондықтан кішкене бізге көмек болды. Интернеттен бізге тікелей аударып беріп, ол тек әрекетсе бір айдай ғана солай болды. Одан кейін тек қана жаңағы корей тілінде өтеміз. Демек, корей тілін білмей келсеңізде ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Мұғалімдер не қолмен, не телефон арқылы әйтеуір түсіндіреді деп жүрсіз, тіл білгенше. Не қорқпаңыздар. Одан кейінгі сұрақ. Сіз оқыған жерде Қазақстан азаматтары бар ма? Өкінішке орай бірде-бір Қазақстан студенті жоқ, бірақ Өзбекстан студенттері бар. Өзбекше білемін де. Иә, өзбекше білемін. Иә, кішкентай кезімізде үйренгеніміздің пайдасы тиді. Ал осында оқуға келгеннен кейін жатақхана бар ма? Иә, барлық университеттерде арнайы студенттерге арналған жатақханалар бар. Өйткені бұл жақта квартиралар өте қымбат деп естідім. Иә, мұнда өте қымбат. Және алғаш келген студенттерге жатақхана өте қолайлы, барлық жағдай жасалған. Тағы да маған көп келетін, интернетқа ең көп қоятын, Инстаграм қоятын сұрақтардың бірі мынау. Біз оқу визасын алып дейді. Содан кейін сол виза арқылы Кореяға кіріп, сабаққа бір апта қатысқаннан кейін бармай қоясақ, сол виза бойынша біз жұмыс істесек болады ма? Деген сұрақ өте көп келді. Жоқ, олай мүлде болмайды. Себебі мұнда біріншіден жаңағы университетке қабылдаған ол посольство арқылы бізде мысалға барлығы тіркеліп тұр. Ертең бізге бір жағдай болғанда да олар бізге жауапты болатын солар. Сондықтан
бізді мысалға бір сағатта сабаққа қатыспауға болмайды, бірден іздеу салынады, сондықтан ешқандай да олай болмайды, оқу керек. Онда сіздердің бір курстарыңыз қанша ай жүреді? Бізде 3 ай көлемінде жүріп тұрады. Демек 3 ай көлемінде сіздер қанша уақытқа дейін, қанша уақыттан аса қалмауларыңыз қажет? 3 айдың көлемінде 40 сағаттан сабаққа қатыспаған уақыт болса, онда міндет түрде виза өшіріледі, оқудан шығарылады. Демек, менің түсінгенім бойынша, сіздердің ең көп маған қоятын сұрақтарыңыздың жауабы, сіздер визаны алып-алып, студентский визаны алып-алып осында келгеннен кейін, сабаққа бармай қойып жұмыс істей берем, зато легально жүрем деп айтып атастыр маған, зато заңды жүрем деп, демек, ондай болмайды дегенсіз. Сабаққа қатысуларыңыз қажет, қатыспасаңыздар, сіздердің визаларыңызды алып тастайды деген сөз. Оны да ұмытпаңыздар. Келесі сұрақтардың бірі. Виза жұмыс жайында әңгіме болғаннан кейін, онда тағы бір сұрақты осы жұмыс жайында қояйын. Сізде студент заңды түрде қалай жұмыс жасай аласыз? Жұмыс жасауға болады ма заңды түрде? Негізінде болады, бірақ студент жаңағы алғаш келгеннен кейін, 6 ай уақыт өткеннен кейін, мен мұны да өзім жұмыс жасағым келіп сұрағанмын осында. 6 ай уақыт өткеннен кейін жұмыс жасауға болады, бірақ сабақтан тыс уақыттарда, және түнде де болмайды, қауіпсіз уақыттарда, және бір аптада 20 сағаттан аспау керек. Сізге оны заңды түрде бір аптада 20 сағаттан аспау қажет екенін, сіз миграционныйдың арнайы рұқсат аласыз ба, әлде өзіңіз жасай аласыз? Миграционныйға барып, құжат өткізесіз, олар иә болады, жұмыс жасасаңыз болады деп қол қойып берген жағдайда ғана жасай аласыздар. Демек, өтініш толтырасыздар, өтініштеріңіз қабылданса, онда сіздер келген Кореяға келгеннен кейін, оқып жүргеннен кейін, 6 айдан кейін ғана миграционныйға өтініш жазсаңыздар, жұмыс жасағым келеді деп, онда олар сіздерге өтінішіңіз қабылдаса, сондай жағдайда ғана жұмыс жасай аласыздар, сағаты 20 сағаттан аспау керек. Оны да естеріңізден шығармаңыздар. Заңды түрде жұмыс жасағыларыңыз келсе, 6 айдан соң аптасына 20 сағаттай жұмыс жасай аласыздар. Оны корей тілінде арбайты деп атайды. Қиыншылығы жоқ па? Қиналмайсыз ба? Қазақ осында келіп алып Қазақстанға қайтқыңыз келген күндер болды ма? Болмасам, осы бір сұрақ, келесі сұрақ тағы осы көрем. Ондай қиыншылық болмады деп айтсам, жаңағыдай өтірік болып кетеді. Әрине, қиын өзге елде, тіл білмесең тіпті қиын. Алғаш келген кезде менде де болды. 3 ай көлемінде қиналдым десем де болады. Жаңағы үйге қайтқың келеді, үйді сағынасың. Ал бұл жақта тағы бірі тамақ мәселесі, мұнда көбінесе ащы тамақтар жасалынады. Жаңағы еттерді айтсам да болады, мұнда Корея елінде 70% тамақтың шошқа етінен дайындалады. Ол бізге болмайды. Сондықтан жаңағы келер кезде тамақтың аттарын жаттап, жаңағы шошқа еті жоқ тамақтар жаттап келсе өзі де қиналмайды деп ойлаймын. Кореяда қазірге дейін жүргеніңізге 1,5 жылдай болып қалды дедіңіз ғой. 1,5 жылдың ішінде сіз айта алатын Кореяның жақсы ұнайтын 3 қасиет, Кореяның 3 ұнауы немесе ұнамайтын 3 жағдайы. Кореяның ұнайтын жақтары өте көп. Шу болмаса да хатып біреу. Халықтар өте сыпайы. Ешқашан да шетелдік азаматсың деп олай бөлу жоқ. Және де қалай айтсам болады. Шыншыл келеді Корея халқы. Көмек сұрасаң бәрден көмек қолын созуға дайын тұрады. Маған да талай көмектері тиген. Ал ұнамайтын жағдайы? Ұнамайтын жақтарынан жаңағы сол тамақты айттым. Бірінші кезектегі шошқа еті. Қазақпыз ғой, етке үйреніп қалғанбыз, сол үшін етсіз қиналамыз. Мұнда тем более жаңағы ет өте қымбат, сиыр еті, оны білесіздер. Тағы бір ұнамайтын жағы жаңағы қоғамдық көліктерде, метро, автобус сияқты орындарда бізде әрдайым жасы кішкене үлкен кісі келсе де орын береміз, ал мұнда жастар көбінесе үлкен кісі мініп тұрса да, балалы әйел мініп тұрса да ешқашан орын бермейді. Маған ол жер ұнамайды. Ал енді Кореяда жүрген, қазір оқып жүрсіз,
Кореяға келіп, корей тілін оқу мақсатыңыз, ертең Қазақстанға қайтасыз ба? Қайтқаннан кейін не істегіңіз келеді деген сұрақ. Иә, әрине қайтамын, Алла берсе, амандық болса. Бітіргеннен кейін біздің Қазақстанда бар компанияға, бізде көп қой корей компаниялар, Samsung, LG деген сияқты. Солай, со компанияларға жұмысқа тұру, немесе жеке бизнесімді ашу десем де болады. Бұйыртса. Бұйыртса. Иә, Алла бұйыртса. Қыз баласына, оның ішінде де қазақтың қызына, біз қарапайымбыз ғой қанша дегенмен, қыз баласы, қазақтың қыз шетелде оқыған кезде, шетелде қазақ қызы оқу қиын емес па, қауіпті емес па? Қыз баласы болғаннан кейін қиын әрине, жаңағы таныс адамдар болмаса, жаңағы қиыншылықтар көп болады, бірақ адамның өзіне байланысты деп ойлаймын. Өз-өзін қорғай алу, жаңағы мысалға оқып тыныш жүрсе де, мысалға тыныш жүрсе ешкім тиіспейді. Иә, мұнда тем более полициялар халықпен тығыз байланыста, әрдайым көмектесуге дайын. Демек қауіпті емес. Иә. Иә, мен де айтып жүргендей, Кореяның барлық жерінде камерада болғандықтан ешқандай қорықпай жүре берсеңіз де болатын. Иә. Кореяға оқуға келгісі келетін жандарға бір кеңесіңіз болса? Кореяға оқуға келгісі келетін жандарға, оқуға келгісі келетін жандарға, біріншіден өзіне деген сенімділік, және төзімділік, сабырлық, және бастаған істі соңына дейін жеткізе алатын, жаңа оқуға түсіп келгеннен кейін тастап кетпейтін. Сондай нәрсе керек деп ойлаймын. Және кішкене де болсын ағылшын немесе корей тілін кішкене болсын өзі алғаш келгенде қиналмау үшін үйреніп келген дұрыс деп санаймын. Егер құпия болмаса, жатақханада тұрмайтын студент бір айда жоқ дегенде қанша ақша жаратады? Жатақханада тұрмайтын, мен мысалға айына өзімнің үйге төлемейтін болғандығымнан 300 мың бондай. Иә, егер де жатақханада тұрмайтын болсаңыздар, өздеріңіз жеке тұратын жерлеріңіз болса, әрине тегін тұрсаңыздар, онда 300 мың бондай жаратуларыңыз мүмкін әрине тамаққа, жол кіріңізге, жүріп тұрғаныңызға. Бүгінгі қазірге дейін сіздерге бейнежазбаны Кореяға келген студенттік өмір жайында дайындап көрдім. Егер де Кореяның студенттік өмірі қандай, Кореяға оқуға түсу үшін қандай құжаттар қажет, және ол құжаттарды қалай дайындаймын, Кореяның күнделікті студенттік өмірін көргім келеді, Кореяның әдемі жерлерін көргім келеді дейтін болсаңыздар, онда осы менің бейнежазбаның астына Сандуғаштың инстаграмын салып қоямын, сол жерге кіріп тіркелсеңіздер. Жалпы Сандуғаш инстаграмға сториске өте көп, күндегі басынан аяғына шейін бір күндік стористі салып отыратын болғандықтан, Кореяда жүрген қазақ қызының, қазақ студентінің сіздер күнделікті бір күндік өмірін көргілеріңіз келсе, болмаса, Кореяның әдемі жерлерін, салт дәстүрін, тамақтарын көргілеріңіз келсе, онда осы астына қалдырған Сандуғаштың инстаграмына тіркеліп көрсеңіздер де болады. Бүгінге дейін, қазірге дейін осы бейнежазбаны бізбен бірге соңына дейін тамашалағандарыңызға көп-көп рахмет. Кореяға оқуға түскісі келетін жандар, осында келіп оқуғысы келетін жандарға аз да болса көмегі тиеді деген үміттемін. Кореяға оқуға келіп, сабаққа бармай, жұмысқа шығып кетемін деген ойдан арылсаңыздар екен деймін. Себебі бұл жерде де сабаққа барып келгеніңіздің бәрін толық белгілейтін болғандықтан визаңызды алып қоюы да мүмкін. Оны да ұмытпаңыздар. Тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.